Başlayalım. Балалар, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Жарайсыздар. Балалар, бүгінгі көңіл күйімізбен әдемі күнге шаттық шеңберін орындайық, қолымызды жіберейік. Қане бәріміз бірге. Қайырлы таң, көк аспан. Қайырлы таң, көк аспан. Қайырлы таң, жер ана. Қайырлы таң, жер ана. Қайырлы таң, достарым. Қайырлы таң, достарым. Аман есен болайық. Аман есен болайық. Бейбітшілікті қолдайық. Бейбітшілікті қолдайық. Жарайсыздар, балалар. Балалар, қазір жылдың қай мезгілі? Көктем мезгілі. Көктем мезгілінде неше ай бар? 3 ай. Аттарын білеміз ба? Наурыз, сәуір, мамыр. Өте дұрыс айтасыздар. Ал көктем мезгілінің ауа райы қандай болады? Жерлерге шөп өсе бастайды. Жапырақтар бастайды. Ағаштар бүршік жап бастайды. Дұрыс айтасыздар. Бүршік. Қарлар еріп бастайды. Дұрыс. Құстар. Құстар жолсаңса ұшып кетеді. Дұрыс айтасыздар. Құстар ұшып келеді біздің жылы жағымызға, иә? Жарайсыздар, балалар, өте керемет. Ал балалар, білесіңдер ме? Көктем мезгілінде сонымен қатар түрлі әдемі күшті мерекелер бар, иә? Иә. Ал көктемнен басқа қандай мезгілдерді білеміз біз? Наурыз, Жаз, жарайсыздар, 4 мезгілді білеміз, иә? 4 мезгіліміз бар екен, жыл мезгілі туралы. Ал осы 4 мезгілдің ерекшеліктерінен және осы 4 мезгілге қатысты ертегі тыңдап алғың келе ме? Иә. Ендеше жайлап орталыққа бөлінейік, жай ма? Ал қане орталыққа бөлінеміз. Рамазан. Бөлінеміз. Kimimiz oturmuş gibi. Güzel oldu. Балалар, мен сіздерге ертегі кітаптар әлемінен ертегі оқып бергім келіп отыр. Тыңдаймыз ба? Айқара көз. Ертегілер әлемінде, балалар, ертегілер әлемінде жыл мезгілдері деген әдемі ертегі бар. Сол ертегіні мен сіздерге оқып берейін. Айсұлтан. Ертеде жыл мезгілі деген ата болыпты. Ол атаның 4 әдемі қызы болыпты. Олардың аттары қыс, көктем, жаз, күз деп аталады екен. Қыс мезгілінің мінезі өте ауыр болыпты. Ол ашуланса, борандатып кетеді екен, қар жауады екен. Ал көктем мезгілі жайлы болған екен. Ол ылғи қыс мезгілінің ашуын басып, әрдайым оны сабырға шақырған екен. Ал жаз мезгілі болса, өзінің ыстығымен бауырларына әрдайым қамқор болған екен. Ал күз мезгілі өте жомарт болыпты. Ол қолында барын бәрін бауырларына, таныс достарына береді екен. Сол себепті ол ылғи жомарт көз деген, алтын көз деген атақ алыпты. Оған әрдайым ел жақсы көріп, адамдар оларды жақсы көреді екен. Қыс мезгілінде балалар оларды ылғи күтеді. Себебі қыс мезгілінде балалар қармен ойнап, көңілді өткізеді екен. Балалар, ертегі не туралы болды? Жол мезгілі. Жол мезгілдерінің мінездері туралы болды, иә? Біз қыс мезгілін жақсы көреміз ба? Иә. Қыста біз не істейміз? Ақ қалалар жасаймыз.
ya. Al көктем mezgilinde biz qardan to'nganimizda, qish mezgilinden to'nganimizda, көктем mezgilinde ne isteymiz? Жылынамыз ya. Жылынан құстардың әсем дауысын естиміз. Al жаз mezgilinde ne isteymiz? Қайда барамыз? Бассейнге, Al көз mezgilinde biz türlü dәрумендер жейміз, ya. Яғни жомарт күз бізге дәрумендер толы көкөністер мен жемістер сыйлайды. Жарайсыздар балалар. Балалар, енді бізге 4 mezgilдің өзінің әртүрлі тапсырмалары бар екен. Сол тапсырмаларды орындаймыз ба? Ендеше ең алдымен біз 4 mezgilге жеке-жеке тоқталып өтейік, балалар. Содан кейін тапсырмаға көшеміз. Қараңызшы, бірінші mezgilде қазіргі mezgilimiz шуақты көктем mezgili бейнеленген. Құстар келіп жатыр. Балалар оған не жасады? Ұя жасады, ya. Құстар тоңбасын, құстардың балапандары тоңбасын деп балалар ұя жасайды екен. Мен қараңызшы, ұя жасап жатыр. Ал көктемнің гүлдері қалай аталады? Қызғалдақ, ya. Кеше аталарымызға сыйлық бердік па, гүл бердік па? Мерекесіне әдемі гүл берген екенбіз. Ал бұл бізде қандай mezgil? Қараңызшы, қандай mezgil? Дұрыс айтасың, жаз mezgili. Қыздарымыздың қолдары, құшақтары гүлге толы. Жазғы алаптардың бәрі гүлденіп тұр. Балалар жеңіл киінген, ya. Қыздар әсем көйлекпен, ұлдар да жеңіл киінген екен. Ал бұл бізде алтын көз екен. Алтын көз деп себебі неге алтын деп айтамыз біз? Жапырақтың түстері қандай? Алтын түстес болғаннан кейін біз алтын көз деп атаймыз. Ал бұл не? Қай mezgil? Балалар не істеп жатыр? Яғни балабақша, мектеп алдын қардан тазалап тұр екен. Ал балалар, енді мен сіздерге тапсырманы орындаймыз. Қазір біз математика орталығында есептер шығарсақ, шығармашылық орталығында көктемнің ағашын бейнелейміз. Ал математика орталығында қыстың аққаласын сандар бойынша, яғни цифрлар бойынша құрастыратын боламыз. Жарай ма? Ал бірінші бізде математика орталығынан кәне алдымызға қарайық. Сіздердің алдарыңызда қараңыздар. Аққаланы біз сандар бойынша құрастырамыз. Аққаланы аламыз. Қара. Мына қарайсың? 4. Енді мына жерден 4 деген санды және цифрды табамыз. Қара. Үшті құрастырамыз. Сен де қандайсың? 2 құрастырамыз. Аққала қалай жуады? Бірінің астына тұрады, қане құрастырайық. Мынау дейтін неше санайықшы? 6, ya? Мынау 6 екен мынау. Мынау неше? Жарайсың, міне аққаласы шықты. 4-дің астына қойыңыз. Яғни 4-дің аққаласы. Енді санап қош.
Жеті. Жеті. Басына тұрсың. Апа, екі шешесі болдан. Жарайсың, қандайсың? Бес. Қандайсың? Жарайсың, қандайсың? Жарайсың. Тоғыз ба? Тоғыз. Тоғыз, е? Мынау неше екенсің? Санаш, санаш. Сана. Сегіз. Сегіз. Көрінді ма? Аққаламыз қарастырылды ма? Аққаламыз қарастырылды. Қандай сан? Сегіз. Тоғыз. Жеті. Екі. Бес. Төрт. Жарайсың. Қандай келуіне. Балалар, сіздер не істеп отырсыздар? Сіздерге көктем мезгілінің ағашын бейнелеу келген екен. Яғни көктем мезгілінде ағаш қандай болады? Гүлді болады, иә? Гүлді болады. Әдемі гүлді. Яғни кішкентай жапырақтар шығып бастайды, жарай ма? Осыны бейнелей аламыз ба? Ал ендеше осы көктем мезгілінің ағашын әдемілеп бейнелейтін боламыз. Ендеше бәріміз бояуымыздың ішінен ашамыз. Жайдан ашамыз. Бірімізді кейбір жасамаймыз. Кішкентайдан әдемілік көретін боламыз. Мен сіздерге көрсетемін. Сіздер солай бастаймыз. Солай бауыр. Қатты батырмаймыз бауыр. Құттай батырамыз қымтасқа. Кішкентай ғана батырамыз суға және қылқаламызды ұшын ғана бататын болады. Біз әр жерге әдемі ғып гүл жасаймыз. Әр жеріне күшті ғып. Көп батырмаймыз қылқаламды. Қылқаламды қатты батырсаңдар, онда бұл қатты үлкен гүл болып келеді. Ал бізге кішкентай бүршіктер керек. Міне қараңыздар. Міне қараңыз ба? Әдемі. Істемейміз олар. Құттай қыламыз. Күн Рамазан абат не істеп. Осылай істейміз. Құттайдан батырамыз. Неге? Бояуға батып болмай. Неге? Қылқаламды батырып бояуға. Осылай істейміз. Жарайсың. Апайға сурет Мен істеймін. Қараңы, абат құсап істеймін. Әдем істейміз. Осылай істейміз. Қазір Рамазан.
Her жерден сөйтіп суға көп батыра бермейміз Рамазан. Сен отыр ма? Ой, керемет, қандай әдемі ағаштарыңыз сіздердің. Ертең осы ағашымыз бізге баптап, су құйып, жаман шөптерін жыратын болсаңдар, көп жеміс береді. Алма береді, алмұрт беруі мүмкін. Кімнің ағашы қандай жеміс? Разия, сенің ағашың қандай жеміс? Алма, клубника ағаштар өспейді, ол жидек. Алма береді, алмұрт береді, шапталы, өрік береді. Ой, Рамазанның ағашы қандай күшті гүрігі. Болды па? Ал қане ағаштарыңызды көрсет, мақтаншы. Қайсы. Келеміз сергіту сәтіне бір ойымызды сергітіп алайық. Келе ойын. Келе ой. Әдемді орнымызды жинап кетеміз, келеміз кел. Кел яққа сергіту сәтіне кел. Кел Зүжайна, келе ой. Кел. Кел сергек, әмір. Ya dostlarımızға көмектесеміз, дұрыс дейсіңдер, ya. Өздерін шеше алмасаңыздар, достарыңызға көмектесіңдер, ya балалар. Қан. Олым. Абала қолымызды жіберейік. Енді бойымызды бір сергітіп алайық. Сергіту сәтінде күз мезгіліне арнаған керектір. Яғни күз мезгілінің ағашы болайық. Тербеледі ағаштар, алдымыздан жел еседі. Кіп-кішкентай ағаштар үп-үлкен боп өседі. Қайталаймыз тағы. Тербеледі ағаштар, алдымыздан жел еседі. Кіп-кішкентай ағаштар үлкен болып өседі. Жарайсыздар балалар. Пауза ғой. Балалар, біз жаңа өнер орталығымен математика орталығында қыс пен көктемді жасады, ya. Енді бізде күз бен жаз мезгілі қалған екен. Ендеше күз бен жаз мезгілін бейнелейміз ба? Тапсырмаларын орындаймыз ба? Ендеше орталыққа бөліне қояйық. Bundan paraya geçmesin. Vallahi математика орталығына қош келдіңіз. Аял тұрмақ отырады. Математика орталығына қош келдіңіз. Математика орталығында бүгінгі тапсырмамыз біздің күз мезгіліндегі ағаштардан жапырақтары түсіп қалыпты. Сол жапырақтарды орналастыру үшін мына есептерімізді шығаруымыз керек. Және мысалы қараңыздар, 5 қосу 2 неше болады? 7 болады. 7 деген жапырақты біз тауып аламыз. Міне 7 деген жапырақты таптым. Қараңыздар маған 7 деген тапсырманы. Оны барып мына 7 деген есепті үстіне қоямыз. Себебі ағашымыздың көңіл күйі жоқ, яғни өзінің жапырақтары түсіп қалғасын, күзгі ағашымыздың көңіл күйі жоқ екен. Ал біз есепті шығарып, жапырақтарды орналастырамыз. Жарай ма? Жарай ма? Ал іске сәл тапсырманы орындаймыз. Айтып отыр, мен сонда жапырақты алып келем, алып шығара қой. Төрт алма бар. Төрт алманың бір алмасын жеп қойсаңдар неше алма қалады? Атаусын шығара ғой. 3, дұрыс айтасың. Қайсы 3 деген саны қалып тұршы, қайсы 3 деген саны? Дұрыс, аянып. Ауыстырады. Қара, 2 алма бар. Соның бір алмасын жеп қойсаң неше алма қалады? 4 деген алма қалады.
Екі алма бар. Айна қараймыз. Рамазан, сенде мама 2 конфет берді. Оған тағы да папа 2 конфет берді. Неше конфет берді? 2 конфет берді мама. Тағы да 2 конфет папа берді. Неше конфет берді? Сау. 4 конфет болды. 4 конфет жастырамыз. Қарап, сіздерде 4 алма болды. Соның 2 алмасын жеп қойсаңдар, неше алма қалды? Неше алма қалды? 4 алма болды. Соның 2-ін жеп қойдыңдар, неше қалды? 2 қалды, 2-ін аламыз. Дұрыс. Дұрыс, Разия. Бақ қоя қойсын. 10 ғой. Қайсы ол? Қандай сан керек саған? 6 конфет бар. Соның 2 конфетін жеп қойса неше болады? 6 конфет бар. Абат 6 конфет бар. Соның 2-ін жеп қойдың неше болады? 4. Дұрыс айтасың, Рамазан. 4 сан болады. 5 конфет бар. Соның 2 конфетін жеп қойса неше конфет болады? 5 конфет бар. Соның 2 конфетін жеп қойдың неше конфет қалды? 3. Таптық па болды? Ал балалар, сіздер жаз мезгілі екен. Жаз мезгілі жемістерге толған ағаш болады екен. Сіздерге ағаш берілді, бірақ жемісі бар ма? Ал жемісі өзіміз қолдан асаймыз, жарай ма? Ал ендеше біз кетсек. Қане, алманы аламыз. Қараңыздар балалар, ең алдымен мен сіздерге осындай ештеңесі жоқ алмай бердім. Осы алманы алып, біз деген түрлі жемістер, яғни алманың бейнесін бейнелейміз. Ермек сазымыздың арнайы өзінің қауіпсіздік пышағын аламыз. Және оны кішкентай қылып бөліп аламыз, ермек сазын томалатамыз. Қараңыз, томалатамыз және оны ағашымызға, терегімізге жабыстырамыз. Менің неше алмам бар? 1 алмам бар. Ал сіздерде көп алмамыз. Ал біз келсек, тапсырманы тез орындаймыз. Қараңыз. Алма көп екен, иә? Осындай алма жасаймыз, қане. Тез тапсырманы орындаймыз. Ал балалар, қайсы ағаштарымызды көрсетіңіздерші, күшті болды ма теректеріміз? Жемістері қандай көп, күшті. Жемісті ағаш екенсіздерде. Ертең жазда, күз болған уақытта осы алмаларымызды жейтін боламыз, иә? Дәруменге толы алмаларымыз екен, көп екен, қандай күшті міне. Ал қане балалар, орталықтарымыздан босап, бері қарай келе қойыңыздар, кел. Кел. Балалар, бүгінгі оқу қызметі ұнады ма сіздерге? Иә. Біз орталықтарда не істедік? Иә, бүршік жасадық. Ағаштарымызға гүл, яғни бүршік. Бұл қай мезгіл? Көктем. Ал математика орталығында не істедік? Иә, немен құрастырдық? Сандар бойынша, иә? Сандар бойынша. Және математика орталығында екінші айналымда не істедік? Есептер шығады. Бұл қай мезгіл? Ал өнер орталығының екінші айналымында не істедік? Қай мезгіл? Жаз мезгіл. Ағаштарымызға жемістер салдық, иә? Жемістер едік. Ал балалар оқу қызметі ұнады ма бұл әрекетіміз? Иә. Әрекетіміз
Alға қарай шапалақтаймыз. Қане, бір. Керемет. Қане, дағы да. Оқу қызметіне жақсы